Әртан сайын ТДК 42 телеарнасын шымылдығын ашатын қайлы таң ақпараты сазды бағдарламасы өз жұмысын бастайды. Қызықты жаңалықтарыңыз, көрсететін әдемі бұйымдарыңыз немесе әсерлі әңгімелеріңіз болса, біздің бағдарламаның қонағы болуға шақырамыз. Әуезді ән, қызықты дерек, танымдық сюжет, әлемдік ақпарат, жағымды жаңалық. Мұның бәрі қайырлы таң бағдарламасында. Сіздермен бірге болатын Салтанат Сулейманова және Есбол Төлеміс. Салтанат, қазір тез әрі дәмді айдары. Таңғы ұйқымызды ашып, дәмді тағамдар рецептісімен таныс болайық. Бүгін тауық еті мен картопты пеште арнайы әдісімен пісіруді көрсетеміз. Бұл тез әрі дәмді. Бүгін біз сіздермен пешке піскен картошка мен тауықты пісіретін боламыз. Бізге ол үшін тауық керек ең алдымен. Және кезгелген... Мүмкін болса тауыққа арналған дәмдеуіштер, бірақ бізге қазір лағманға арналған мускатный орех, имбир үгітілген, қызыл бұрыш, шөптердің қосындысы, және петрушканың ұсақталған түрі бар. Және сонымен қатар бізге тұз керек, және майонез керек, немесе қаймақ, немесе сұйық май, немесе зәйтін майы. Сонымен кеттік біз бастаймыз, тауығымызды бірнеше бөліктерге бөлеміз. Неке біз... Мындай бірнеше бөліктерге бөліп алдық. Және ендігі кезекте біз осы бір ас қасық толатындай дәмдеуіштерді қосып аламыз бірдей пропорцияда. Неке біз зеленімізді және тағы да көкшөптерден қосылған дәмдеуішімізді қостық. Бұрыш қосамыз. Үгітілген имбир қосамыз. Мускатный орех қосамыз. Бұлда үгітілген бізде. Және лағманға арналған приправат. Бұлардың орнына сіз кезгелген тауыққа арналған дәмдеуіш қоссаңыз болады. Неке бір қасық көлеміне толды. Араластырамыз. Және жарты ас қасық көлемінде тұз қосамыз. Және толтырып екі ас қасық майонез саламыз, немесе қаймақ. Оның орнына сұйық май қоссаңыз болады. Зәйтін майын қоссаңыз болады, және барлығын жақсылап араластырамыз. Неке біз барлығын жақсылап араластырдық. Тамағымызды пісіретін уақытқа дейін 1-2 сағат қойып қойсақ болады, және одан көп қойсақ тіпті жақсы. Неке достар, біз пешімізді қазір қыздырып қойдық, тауығымыз 2 сағаттан ұзақ уақыт тұрды, және біз оның барлығын былай өзімізге ыңғайлы солай орналастыра береміз. Егер сізге біраз ашырақ керек болатын болса, дәл қазір сыртына ашы сол шағып жіберсеңіз болады. Күнделікті тамақта бұл ашы ағым аса пайдалы емес. Сондықтан мұндай ұсынбаймыз. Неке, өкпелерін де салып жібердік. Қалған қалдықты мен үстіне құйып жіберемін. Майонездің қалдығын. Енді біз бұл қалған ашық жерлеріне картошканы ортасынан бір бөліп, барлығын орнатып шығамыз. Егер ірірек болса, картошканыз бірнеше бөлікке бөлуге тұра келеді. Астына май жаққан жоқпыз, өздеріңіз көріп тұрғандай, себебі қазір тауықтың майы өзі шығады. Бұл жерге болгар бұрышы, сәбіз, кабачок деп жатамыз. Қырыққабат, седная капуста дейміз ой. Бөлек-бөлек етіп салып қойсаңыз болады. Жақсы дәм үшін және жақсы түс беру үшін осылай бірнеше болгар бұрышын қойып қояйық. Және 180 градуста қызып тұрған пешке піскенше салып аламыз, яғни 30-40 минут көлемінде. Неке достар, біз 180 градуста қызып тұрған пешке салдық. Төменге рек орналастырамыз, себебі қалыпымыздың астыңғы қалыңдығын есепке ала отырып, және пісу барысын бақылайтын боламыз.
Неки, достар, біз тауығымызды 40 минутта. Неки, біз қазір бұлардың піскендігіне көжеткізу үшін пышақтың тез шамын тұқып көреміз. Неки, бірде бір су шығып жатқан жоқ бізге. Неки, осымен тамағымыз дайын, астарыңыз дәмді болсын. Салтанат, сенің 3 жасқа дейінгі өмірің есіңде ме? Жоқ, Еспол. 3 жасқа дейінгі өмірім есімде жоқ. Бірақ бақытты болғанын сеземін. Адамдардың көбі 3 жасқа дейінгі өмірін ұмытып қалады екен. Осы сұрақтың жауабын мамандар талай мәрте талқылап келеді. Сіздің 3 жасқа дейінгі өміріңіз есіңізде ме? Ғалымдар осы мәселені шешу үшін инфантильді амнезияның не екенін анықтап, балалық шағымыздағы естеліктерді ойымызға түсіре алмауымыздың себебін түсіндірді. Анықтауларынша, дүниеге келгеніміздің алғашқы жылдарында ағзамыз жылдам дамиды. Мидағы есте сақтау қабілетін реттеп отыратын жасушалар жылдам көбейіп, ескілері жойылып отырады. Осылайша, олардың арасындағы байланыс үзіледі. Нәтижесінде онда сақталған естелік қайта қалпына келмейді. Балалар туған күн секілді маңызды мерекелерді есте сақтағанмен, оларды бір апта, бір айдан кейін ұмытып қалады. Керісінше, жастары ұлғайған сайын мидағы байланыстар бір-бірімен берік орнап, есте сақтау қабілеттері жақсара түседі. Канадалық ғалымдар тышқандардың миындағы есте сақтау қабілетіне жауап беретін жасушаларды көбейтіп көргендерінде, оның бұл қабілеті тым нашарлап кеткендігін байқаған. Балалардың есте сақтау қабілетінің ерекшелігі зерттеулердің нәтижесі бойынша балалар 2-3 жасқа дейін болған оқиғаларды естерінде сақтай бермейді. Бұдан өзге 3-7 жас аралығындағы оқиғалардың үзінділері ғана сақталады. 10 жаста оқиғалар жадыларында тұрақтала бастайды. Мамандардың айтуынша, бір оқиғаның балаларыңыздың естерінде қалғанын қаласаңыз, оны үнемі детальді түрде талқылап отырғаныңыз жөн. Бұл оқиғаның қаншалықты маңызды екендігін түсіндіруге көмектеседі. Мінеке жаздың ыстық күндерде жетіп қалды. Осындай күндері адамдарды терлеу мазалайды. Жағымсыз иіс шығып, киімдерді білдіретін жағдайлардың бірі. Иә, Салтанат, терлеу бұл табиғи құбылыс. Адамдардың аптап ыстықта терлеуі қалыпты жағдай. Алайда терлеудің ағзаға пайдасы туралы біреу білсе, біреу білмей жатады. Жиі терлейтін дене мүшелеріне алақан, мойын, маңдай секілді дене мүшелері жатады. Тершендік адамның жеке қызметіне тәуелді. Денсаулығы дұрыс жұмыс істейтін адамнан бір тәулік ішінде шамамен 1 литр сұйықтық бөлінеді. Терлеудің пайдасы онымен бірге зат алмасудың зиянды қалдықтары ағзадан шығып кетеді. Терлей беру белгілі бір аурудың себебінен де болуы мүмкін. Мысалы, туберкулез не жүйке аурулары. Дені сау адам көбінесе ауыр жұмыс істегенде немесе температура жоғарылағанда терлейді. Көп терлейтін адамдар жиі жуынып тұруы керек. Олай болмаса, денеде алуан түрлі микробтар дамып кетеді. Ал ыстық тамақ пен шай бәрінде терлетеді. Бұл қалыпты жағдай. Жиі терлесе, жиі суға түсіріп көріңіз. Мүмкін басылар. Тер адамдардың жүйкесіне байланысты біреулерге көп, енді біреулерге аз бөлінеді. Тердің көп бөлінгенінен қауіптенудің қажеті жоқ. Онымен бірге денедегі зат алмасудан қалған керексіз заттар шығады. Негізі денсаулығы жақсы адамдардың денесінен тәулігіне 1 литр тер бөлінуі керек. Сау адамдар ыстық жерде жұмыс істегенде терлесе, туберкулезбен және жүйкесі ауыратындар терлегіш болып келеді. Терде зиянды микробтар кездеседі. Олардың аз не көп болуы тазалық сақтағанға байланысты. Көп терлейтіндер тазалықты сақтамаса, әртүрлі ауруларға шалдығуы мүмкін. Сол себепті терлегіш адамдар жиі жуынуы керек. Тердің иісінен құтыламын деп терсінген киімге немесе денеге дезодорант, әтір себуден аулақ бол. Сондай-ақ, жиі терлейтіндер синтетикалық киім кимеуге тырысу керек. Жаз айы дәрумендерге бай. Тамақтанған кезде алдымен осылармен қоректенген дұрыс. Иә, Салтанат, әйел рені тартымды болу үшін таңертең, түсте, кешке тамаққа дәрумендер қосқан жөн. Оларды таблетка түрінде де пайдалануға болады. Қай дәрумен қандай тамақта көп болады? Сұрақтың жауабын бірге білейік. Бас айналу, қан қысымының көтерілуі, жүрек талмасының болуы, мұның барлығы әсіресе анемия ауруында кездеседі. Мұндай факторлардың орын алуының себебі ағзаға қажетті дәрумендердің жетіспеушілігінен дейді мамандар. Бірақ көп жағдайда ағзамызға қандай дәрумендер қажет екенін білмей жатамыз. Оның сырын күнделікті тәбетіңіз тартқан тамағыңыздан анықтауға болады екен. Мысалы, сіз үнемі тәттіге құмар болсаңыз, онда ағзаңызға глюкоза қажет деген сөз. Алайда тәттілермен өзіңізді еркелете берсеңіз, жағдайдың соңы
жақсылыққа апармайтыны сөзсіз. Сондықтан глюкозаны бал және жеміс жидектермен толтыру қажет. Егер сол тәттілердің ішінде әсіресе шоколадты ерекше ұнатсаңыз, ағзаға магний қажет деп біліңіз. Ал магний жаңғақ және авокадо да көп болады. Жемістің сан атаулысы піскен кезде бананды көп жегіңіз келсе, ағзаға калий дәрумені көп екені белгілі. Алайда бананды көп тұтыну себебі семіздікке апаратынын ұмытпаңыз. Сондықтан оның орнын қызанақ, қызылша, горох, баклажанмен алмастыруға болады. Ірімшікке құмар жандарға фосфор қажет, яғни брокколи, сүт, фундукты көп пайдаланған дұрыс. Сондай-ақ шұжықтан бас тарта алмай жүргендер бойында азот дәрумені жетіспейтіндіктер. Оларды қызылбалық, зәйтін және жаңғақ толтыра алады. Жалпы жылдың қай мезгілі болмасын, ағзаны толыққанды дәрумендермен байытып отырған жөн. Ең бастысы лимон қосылған суды көбірек ішіңіз. Маникюр жасап тырнақ бою – бенеңіздің өзгертудің бір амалы. Алайда ұмытпаңыздар, тырнақ бояуы пайдалы косметикаға жатпайды. Оның әсері мүмкіндігінше аз болуы үшін лак таңдауда мұқият болыңыздар. Әр түстің психологиялық көркемдік ерекшеліктері әртүрлі. Сол себепті де әр түске байланысты әр ел халықтарында тұрақты сөз тіркесіне айналған сөздер бар. Жалпы алуан түрлі түстердің ерекшеліктері жайлы білгіңіз келе ме? Қара – ең сиқырлы түс. Жас ерекшелікке қарай қара түсінің адам санасы ұғымындағы көрінісінің дәлелі ретінде қара түсті жиі таңдап жатады екен. Демек, қара түсі байсалдылықтан хабар береді. Кейде қара түс адамды ерекше тұлға екенін көрсететіндіктен жастардың көпшілігі қоғамдық орындарға осы түсті жөн көреді. Қызыл түс тек саған ғана емес, саған қарап тұрған адамға да дем береді. Қызыл түс қан қысымын көтереді, басқаша айтқанда әңгімеге тартып тұрады. Өзіңді нәзік әрі тартымды сезінесің, ал сүйіктіңнің бұл кезде жүрегі дүрсілдеп шыға келеді. Көбі елдің назарына аудартатын қызыл түс деп ойлайды, алайда қызыл түс бейнеге қатаңдық береді. Көгілдір түс өзіңе сенімділік пен қауіпсіздік сыйлайды. Көптің назарын аудартуға жақсы құрал. Танымайтын адамдардың ортасына бірінші кездесуге барсаң, жалпы есте қалу үшін көгілдір түсті элемент ұтымды шешім. Сары мен жасыл түс көңіл көтеретін түстер қатарына жатады. Ол бір орында отырғызбай, тез тіл табысып кесетініне септігін тигізетін ғылыми түрде дәлелденген екен. Жасыл мен сары түске боялған тырнақтар өзінше бір балғындық пен балалықты еске түсіреді. Тек ашық түсті лактарды қысқа тырнақтарға бояу керек. Ақ – қайырымдылық пен пәктіктің түсі. Ақ түс қуаты жалпы ақ түс емес, ол көптеген түстердің жиынтығы. Сондықтан ақ – бұл қуат синтезі. Міне, неліктен ақ түс пәктіктің, ашықтықтың және шындықтың белгісі болып есептелінеді. Ақшыл сары түс төзімділік және сенімділікті білдіреді. Бұл түс табиғи, тыныш, жайлы, ашық бір атмосфераны қамтамасыз етеді. Ақшыл сары түсінің ассоциациялануы тыныштық өмір бейнесімен де астасып жатыр. Осы түсті ұнататындар өмірден мол тәжірибе алған жандар. Оның өз тәртібі бар. Ойы кемелденген адам. Бұл түсті қалайтындар байсалды мінезімен тартымды келеді. Көбінесе шыдамды, байсалды жандар ұнатады. Ешкімге тәуелсіз, өзінің ойынан қайтпайтын адамдар қалайды. Табиғаттың шеберлігі таң қалдырмай қоймайды. Күнделікті әшекей ретінде кейіп жүрген асыл тастарымыз денсаулығымызға жақсы әсерін беріп, жүйкемізді тыныштандырады. Осы тастары бар сырға, алқа, сақиналар қарапайым әшекейлерге қарағанда сапалы және сымбатты болып келеді. Ендеше қандай тасты таңдайтыныңызды өзіңіздің ішкі даусыңызға тапсырыңыз. Лазурит тасы араб тілінен аударғанда көк тас деген мағынаны білдіреді. Лазурит ұйқысыздықты емдей алады. Көбіне әшекей тасы ретінде қолданылады. Лазуриттің пайдасын айта кетсек, оны көбіне сәттілік тасы деп атайды, немесе шынайы достықтың тасы деп те саналады. Лазуриттен жасалған әшекей бұйымдар өте құнды және сыйлыққа қайталанбас тарту болады. Лазуритті медицинада да кеңінен пайдаланады. Олар жараларды емдеуге, көз аурулары, ұйқысыздыққа, қан қысымы мен ыстықты түсіре алатын қасиетке ие. Йогада лазурит тасын жаман нәрселерді еске түсірмеу үшін қолданады. Лазуриттен жасалған білезік, алқа, сырғалар таққанда өте әдемі көрінеді. Жолбарыстың көзі немесе мысық көз тасы алтын сары түсті немесе қоңырқай болады. Медицинада бұл тасты ота жасағаннан кейінгі кезеңдерде қолданады. Бұл тас гипертония мен бронхалық астма ауруларында кеңінен пайдаланылады. Сонымен қатар, ол ұйқысыздық пен түнгі қорқынышты түстерден сақтайды. Жолбарыс көзінен жасалған тұмарларды көбіне шығармашылықпен айналысатын жандар тақса, брелоктарын спортшылар тағу керек дегенде қағида бар. Әрбір жеке адамның өмірінде гүлдің атқаратын орны ерекше. Біреулер оны жанындай жақсы көреді, біреулері тіпті баласындай қамқорлық танытады.
енді біреулері гүлдерге қарап отырып, ләззат алады. Ал кейбіреулері гүлдерге немқұрайлылықтан тап жатады. Келісесің ғой, Салтанат? Дұрыс айтасың, Еспол. Осындай адамдардың ойын келесі сюжетіміз өзгертеді деген сенімдеміз. Әйел бақыты сүйуді сүйетін сүйкімді гүл. Әйел бақыты құмыраның сыйқырлы да сыры мол тұрғыны. Сыйқырлы деуіміз бекер емес, өйткені бұл гүл ерте замандардан бері әйелдерді жағызықтан арылтып, бақытты отбасылы өмірге жетелейтін болған екен. Және мұндай оқиғалар тарихта аз болмаған көрінеді. Мыңдаған әйелдер өздерінің үйлеріне әйел бақыты гүлін қойғаннан кейін өз жартыларын көп жылдар бойы күткен махаббатын кезіктірген. Сондай-ақ бұл гүл сөнген сезімдер мен махаббатты оятуда едәуір еңбек реалады. Гүлдің көмегімен ерлі зайыптылар татуласып, бақыт құшағына енеді. Мамандар жоғарыда аталған мәселелер өміріңізге көлеңке түсіріп жүрсе, әйел бақытын аңсасаңыз, әйел бақытымен дос болыңыз деп кеңес береді. Айтпақшы, сыйқырлы гүлдің тосын сыйлары мұнымен бітпейді. Оның ең күшті құдіреті әйел затына ана атануына себепкер бола алатындығы дер едік. Асылында халық арасында бұл гүлдің спатифилум деген негізгі атауы ұмыт болып қалған. Есесіне елгесін еңбегі үшін әйел бақыты деген құрметті атақ беріліп, ұзақ уақытқа сақталып қалды. Әдетте спатифилум қыс мезгілінің соңы мен күзге дейін гүлдейді. Сонымен қатар көктем күз және күз қыс аралығында бір жаратын сорттарында кездестіруге болады. Гүлі ақ, қанатты еске салады. Дәл сондай ақ, дәл сондай жүрек пішінді. Гүлдің құрамында майда гүл шоғырлары бар, собық бар. Олар ақ жаулықты құшақтап жатыр. Собығы ақ сары немесе қара қошқыл түсті бола алады. Қатып, сынып жетілген кезінде ақ түсті гүл ашық жасыл түске ауысады. Әйел бақытыңыз жақсы өсіп, әдемі болып гүлдесін десеңіз, мына ережелерді жадыңызда ұстаңыз. Гүлді тура күн көзіне қаратып қоюшы болмаңыз. Оның ең жақсы көретін жері көлеңке немесе жасаны жарықтандыратын орындар. Бір қалыпты суғарып, су бүркіп тұрыңыз. Өйткені гүл дымқыл ауаны жақсы көреді. Құмыраның түп қоймасына 1-2 сағаттан артық су құйып қоймаңыз. Гүліңіздің өсу қарқыны жақсы болса, әр көктем сайын оның үлкен құмыраға ауыстырып тұру қажет. Гүл босандықта, тамыры кең жайылғанда ғана жақсы өседі. Әйел бақыты өсіп тұрған бөлменің температурасы 18-23 градус Цельсия болуын қадағалаңыз. Ол осындай температурада жақсы сапалы өседі. Гүлдері де әдеміліне түседі. Егер гүлдің жапырақтары құрғап, қурап, қарая бастаса, күтіміңізді арттырыңыз, немесе отбасыңыздағы жағдайды жақсартуға күш салыңыз. Еркек бақытымен бірге одан да жақсы. Қарапайым өмірде әйел бақытын ер адамсыз елестету мүмкін емес. Сондықтан да сыйқыры спатифилум гүлін антуриум атты гүл толықтыра алады. Антуриум ел аузында еркек бақыты деген атпен кең танылған. Екі гүл қатар тұрғанда әдемі көрініп қана қоймай, отбасындағы қарым-қатынасқа оң әсер етеді. Бейкүнә әрі салтанатты келіскен ақ спатифилум мен қызуқанды қызыл антуриум үлгілі табысты отбасын әйел мен еркек махаббатын нышандайды. Гүлді сыйлыққа алған жақсының жақсысы ғой. Егер ол бақытты сәтті күткіңіз келмесе, өзіңіздің сатып алып асырап бағыңызға ешкім кедергі емес. Салтанат, бүгін 20 мамыр дүниежүзілік метрология күні. Ендеше барлық метрологтарды айтулы мерекелерімен шын жүректен құттықтаймыз. Жалпы метрология грек тілінен шыққан. Еспол, ол негізі өлшеу және өлшеу бірлігі деген мағынаны білдіреді. Бүгін дүниежүзілік метрология күні. Бұл күн өркениетті елдердің бәрінде арнайы түрде аталып өтіледі. Атап айтқанда түрлі кездесулер, семинарлар, дөңгелек үстелдер түрінде көрініс тауып, әр ел өздерінің метрология саласында жүргізген жұмыстарының қорытындысын шығарады. Сондай-ақ өзара тәжірибелерімен бөлісіп, маңызды деген мәселелер талқыға түсіп отырады. Метрология өлшеу туралы өлшеудің бірлігі мен қажетті дәлдікке жету тәсілдері жөніндегі ғылым. Метрология алғашқыда өлшеудің әртүрлі бейнесін жазумен қатар бірнеше мемлекеттерде қолданылған ақша және олардың ара қатынасын табумен айналысты. Метрологияның күрт дамуына 1975 жылы метрикалық конвенциясының қорытындысы себепші болды. Қазіргі кездегі метрология физика, химия, тағы да басқа жаратылыстану ғылымдарының жетістіктерін пайдаланып, физикалық тәжірибенің жоғарғы дәлдігіне сүйенеді. Қазақстанда алғашқы метрологиялық мекеме 1923 жылы Семей қаласында ұйымдастырылды. Ол 1925 жылы Семей және
жетсу губернияларындағы таразыларды, гірді, ұзындық пен көлем өлшемдерін тексеруді жүзеге асыратын өз алдына жеке палата болды. Оның бөлімдері Петропавл, Ақтөбе, Алматы қалаларында жұмыс істеді. 1930 жылы палата Алматыға көшірілді. 1974 жылы Алматы қаласында арнайы эталондар сақтайтын ғимарат салынды. Республиканың метрологиялық қызметінде тексеру жұмыстарын жүргізу үшін 20 жұмыс эталоны қолданылады. 2000 жылы Қазақстанда мемлекеттік уақыт және жиілік эталоны пайдалануға енгізілді. ТДК 42 телеарнасының көрермендері, өкінішке орай, бізге берген уақыт өз мәресіне жетті. Бүгін мамыр айының 20-шы жылдызы күн жұма. Ендеше жұмыс аптасын қасиетті жұма күні сіздерге тек жағымды әсер сыйласын деген ізгі ниетпен біз сіздермен қоштасамыз. Амандықта жүздескенше ағайын, ТДК 42 арнасы әрқашан қосулы болғай.